Жан мен тән деген жүрді ғой. Иә. Yeah, so. Декабрьде. Соны көріп, өзім керегін алып жаттығуын жасадым. Әсері өте жақсы болды. Жақсы жүрмін екен. Дәрі ішіп қиналып жүрген жоқ. Жақсы ұйықтаймын, жақсы тұрамын. Сол мына жолдасым айтқаннан кейін мен де сол демалуды үйрендім. Мысалы, суға түсуді, тыныс алуды. Бәрін істедім осында. Уақыт жоқ отыратын міне. Да, звондайтын уақыт жоқ үйге. Мына судың қабілеті мықты екен. Өзі алған әсеріме енді алғысым шексіз. Армысыздар, құрметті Нұр Сила каналының тұрақты көрермендері. Міне 49-шы ағымның бүгін шынығушылары бізге аурулар, емделушілер, пациенттер келмейді. Бізге шынығысы келген, осы шынығу арқылы бүкіл аурудан ешқандай дәрісіз емделгісі келген адамдар келеді. Міне Мырзабек деген ағамыз Ақтөбеден, анау Ақтөбеден Ләйлә жеңгеміз екеуі келіп отыр. Маған ұнайтыны, осы жерде ерлі-зайыптылар көп болды да. Енді бір үйде адам бірге келсе, өйткені үйге барғаннан кейін біреу былай істейік дейді, біреу айтады, бұл неге керек дейді, ал мына жерге келгеннен кейін екеуінің түсінігі бірдей болады да. Сондықтан өте қуаныштымын. Иә, Мырзабек аға, өзіңіз зейнеттесіз қазір де? Зейнеттемін. Қандай жұмыс істедіңіз бұрын? Бұрын мал дәрігері болып істедім, асылнай мамандығым сол. Содан кейін мына жан мен тәнді қалай тауып алдыңыз? Адамдар өзі ауырса, әдетте бірден больницаға жүгіреді ғой. Сіз неғып бұнда келіп шешті? Телефоннан көрдім, YouTube-тан. Содан көріп сіздің тыныс алу реакцияңызды бастап істедім. Жан мен тән деген жүрді ғой. Иә. Yeah, декабрьде. Иә. Yeah, yeah. Соны көріп мен. Соның нелерінен өзіме өзім керегін алып жаттығуын жасадым. Соның кәдімгі әсері болды ма? Әсері өте жақсы болды. Өзінің Ақтөбеде де биыл ашылып жатты. Бірақ мен осы жаңағы тыныс алу жаттығуын, отырып тұру жаттығуын, суға түсу жаттығуын өз өзіммен көрейін, сізбен танысып білейін. Білмеген сұрап алайын деп келдім. Алған әсерлеріміз, жаттығуларымыз өте жақсы. Жақсы жүрмін екен мен. Дәрі ішіп қиналып жүрген жоқ. Жақсы ұйықтаймын, жақсы тұрамын. Суға түсіп жақсы әсерлерін алдым. Осы жақсы иммунитет алдым ғой деп ойлаймын. Шынықтыру деген мықты адамның төрт қасиеті бар дедім ғой. Біріншісі мына денсаулығы. Денсаулығы, иә. Қан тамыры, жүрегі, бауыры, тізесі бәрі мықты. Екіншісі иммунитеті мықты. Иммунитеті мықты. Иммунитет мықты болғанда оған ешқандай ауру жоламайды, да? Жоласа ол одан тез жазылады бір ауруға. Содан кейін жүйкесі мықты. Нерв жүйесі. Нерв жүйесі мықты. Содан кейін рухы мықты. Рухы мықты. Мен түсіме қоймаймын деп жаңағы түсем деп. Кішкене осы төртеуі де шықты ма? Төртеуі де шықты. Өзімде де шамалы сол рухтың арқасы ғой. Сіздің жаңағы телефоннан көріп істеп жатқан. Балаларыңыз не деді, бала шағаларыңыз? Қайда бара жатсың, көбіке үйреу айтады. Ешқандай айтқан жоқ, сіздер барыңдар деді. Бар деді ма? Дұрыс адамдар екен. Балаларыма рахмет. Балаларын алып берген. Бәрі қаражатсы. Не ғой? Қолдап бар деп жаңағы шығарып салып. Айтпесе, онда не бара жатсың, су емес. Жоқ, ондай сөз болған жоқ. Олар көз ашық қой, оқиды ғой, қарайды. Балам жұмыс жасайды, соның арқасында ғой бәрі де. Жеңге, сізде қандай денсаулықта проблемалар болды ма? Проблема болды. Сол мына жолдасым айтқаннан кейін мен де сол демалуды үйрендім. Осында барамыз дегесін. Мен бара бірге бара келетін болдық. Шүкір жақсы. Мына бүкіл нәтижелерін беріп жатқан нелерің өте жақсы, маған ұнады. Үйрендім бәрін. Суға түсуді, тыныс алуды, вегетация бәрін үйрендім деп айта аламын. Отырып тұру, йога жаттығуларын. Бәрін істедім осында. Тыныс алу жаттығуымызды жалғастырамыз. Жаттығудан ләззат алуға тырыс. Қолыңды көтер, кеттік. Ағзаны тазаладыңыз ғой? Тазаладық, шүкір. Бүйрек, бауыр бәрі сезіне ме тазаланған? Сезінеді. Әйтеуір бұрынғыдан жеңілмін, шаршап қалмаймын. Сонан байқағаным. Жеті күн тамақ ішкен жоқсыз? Оған қиналмадым вообще. Тауға бардыңыз ба? Бардым. Қиналған жоқсыз? Қиналған жоқ. Көңіл күй қалай? Керемет.
Ғажап екен Алматының ауарай. Тау деген, бөлек. Санаторийға барсаңыз, ол жерде әшейін тамақ ішіп аласың да, телефон шұқылап жатасың да? Тамақ ішіп аласың. Мында күндіз түні, мысалы, қаншама білім алдыңыздар, ә? Уақыт жоқ отыратын міне. Звандайтын уақыт жоқ үйге. Жаттығу жасады. Жаңа звандап жатып, тыңдаймын деп дермей отыратын. Балам бар, үш немереміз бар. Енді осы үйге барғаннан кейін балаларға насихаттау керек. Шүкір Алла. Дұрыс тамақтану. Қолымыздан келгенше айтамыз ғой. Ерте жатып, ерте тұру, көп қимылдау, уайым қайғыдан. Иә, біз енді көп ренжиміз ғой семья болғасын. Не болсасын переживай. Енді түсіндім, енді ренжуге болмайды көп. Өзіңді өзің ұстамды болуың керек. Не болсаң переживать етпеу керек. Оның бәрін елдің бәрі айтады ғой. Ренжіме, кешіре сал дейді, бірақ одан құтылудың ішін алдымен түсініп керек екен ғой. Сіздің айтуыңыз бойынша түсініп жатырмыз ғой бәрін. Адамдардың бәрі мейірімді болу, сіздің айтқаныңыз істеу мүмкін емес деген. Ешкімге ренжімеу керек. Вот түсіндім біраз, мен жазып та алдым кейбір жерлерін. Жазып алдыңыз ба? Медитация жасадыңыздар ма? Жасадық. Жасадық. Көмегі болды ма? Не болмыс? Өте әдемі. Алған әсерлеріміз, мына судың қабілеті мықты екен. Өзі алған әсеріме енді алғысым шексіз. Үйге барып бізде өзен жақын. Жаңағы шынығып жатқан Қарғалы өзенінде жақын. Өзім сол Ақтөбеде тұрамын. Мына бетінде тұрамыз сол. Екінші Шарешни деген жерінде тұрамын. Соларда ертең. Былай қарағанда ақылға сыйымсыз нәрсе сияқты. Ойбай, түсінсіз. Үйде жату керек, картегенде бейнет, зейнет бер, телевизор қарап жату деген. Бұл батпаққа батыру, денсаулықты құрту ғой. Ахметбек, мен үйде жатпаймын. Сіз айтқан уақытта төртте тұрып боламын. Жаттығуын осы кезге дейін жасаймын. Агородым бар ауламда. Вот, тамаша. Ол соны ауыр ойлаймыз. Анасында бұда келіп, шөбін жоқ кетеді. Біз өзіміздің өлімімізбен өзіміз күн көріп жатырмыз. Немереміз бағамыз ғой. Немереміз арасында балдар ғой. Қимыл ғой, қимыл адамды. Бізде тыныштық жоқ. Мен өзім де. Тамаша. Енді былай қарағанда мұздай суға түсу деген, керісінше суды қайнатып, ыстық қып түсеміз ғой. Иә. Оны әрине ыстыққа жуыну керек, моншаға аптасына бір рет. Ал былай күнде суық суға шайыну деген, бұл адамның күш қайратын үлкен шыңдайтын нәрсе екен. Енді түсініп жатырмыз оның бәрін. Түсіндік, Аллаға шүкір. Сол кезде иммунитет мықты болады да, ешқандай ауру жоламайды. Сізге мың алғыс. Осындай не ойлап тапқаныңызға, еңбегіңізге рахмет. Әрдайым деніңіз сау бол, осылай ортамызда жарқырап жүре беріңіз, тек тыныштық өмір болсын сізге. Мына адамдар, Нұргүл Рамазандардың қызметтері бәрі ойдан шықты. Он деуге болады. Бәрі жақсы. Сіз айтқан. Не сұрасақ та жауабын береді. Білмек елімізді айтып жібереді. Ана жерде мен жүрдім. Жақсы, балдарға мың да бір рахмет оларға да. Тамаша, қуаныштым сіздерге. Жаңа мен соңғы сабақта айттым ғой, төрт құбылаңда тең болсын деп. Шүкір. Көңіл күй ешкімге ренжімей, уайымдамай, өкінбей жарқырап тұру керек. Денсаулық болу үшін ағзаны тазалап, қимылдау керек. Осыны жылда жасап отырыңыздар. Және енді пенсия аласыздар. Адам артына немерені тәрбиелеп, соларға дұрыс жолға қойып берсеңіздер, одан басқа не керек? Қазір балдарыма алғысым шексіз. Бәрі де жоғары білімі бар балаларымның. Еңбектерін істеп жатыр, үйлері бар, асып кеткен бизнес жоқ, жақсымыз. Тамаша. Төрт қызым, бір ұлым бар. Бәрі де өздері орын, үйлері бар, өздері айту. Келмет бай емес, айту өздерін өзін қамтамасыз етеді. Мамандығы бар. Бағана көрдіңіздер ғой, ана патша Королеваның жылап отырғанда, мен қандай бақытсыз адаммын деп, әлем жарты әлем. Ешқайсысы ренжімейді, өздері жұмыс тауып, өздері жұмыс істеп. Бақыт дүниеде тұрған жоқ екен, оны көрдіңіздер ғой. Көрдік. Ана шамшырақты мен үнемі көрсетем ғой, ана ең қымбат адамның өмірі. Ана далада жүрген жаңа адам қарбыз жеп отырған адамдікі. Қандай бақыт? Қарбызға. Келе жатқанда бір ақтысы бар. Жұмыстан кіріп, есіктен кіріп келе жатқанда ата әже деп жүгіріп шыққан өзі қандай? Одан артық қандай бақыт? Ондай бақыт керек. Тамаша. Міне құрметті біздің Мұрсала каналының көрермендері, міне ағамыз бен жеңгеміз келіп, осынша өмір сүрсе де, осынша жасқа келсе де, көп жаңалықты әлі қабылдап жатыр. Көп нәрсені үйреніп жатыр. Менің шешем 88-ге келген күннің өзінде қонаққа барам, бір жерге барама, бір нәрсе үйреніп келдім, бір тәжірибе жинап келдім дейді. Ана қанша өмір сүрсең, адам сонша оқу керек, үйрену керек. Білім деген білмештік көп дейді ғой, білмеген. Білмейтін нәрсе көп. Сондықтан әсіресе қазақтың үлкендері балаларын уайымдайды, өткен нәрсеге өкінеді, кейде біреуге ренжиді, ағайын туған достарын. Соның бәрінен құтылу оңай нәрсе емес. Ол үшін көп терең білім керек. Сол арнайы психология білімдерді міне алдыңыздар. Енді қанша өмір сүргенің маңызды емес, қалай өмір сүргенің маңызды. Мысалы әрине ұзақ өмір сүру керек, бірақ ұзақ өмір сүрген кезде денің сау болып, ешкімге салмақ салмай, жаның қиналмай өмір сүру бақыт деген осы. Сондықтан сіздерге ұзақ өмір тілеймін. Ана өсіріп жатқан балаларыңыздан немере, шөбере көріп, соларды үйлендіріп,
армансыз бұл өмірде, армандардың бәрі орындалсын. Үйге барғаннан кейін насихаттап жүріңіздер. Құдаларыңыз бар, жора-жолдастарыңыз бар. Жетеді бар ғой, әр қазақта бар ғой. Мына алған азырымыздың бәрі не рахмет. Ұзақ өмір жаса, осыны жалғастырып, халыққа еңбек ете бер. Міне құрметті достар, егер де осы сұхбаттан өздеріңізге біраз инсайт алсаңыздар, лайк қойып комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Жан-жаққа тарата жүріңіздер.